Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Уағалейкум ассалам. Не қып тұрсыздар? Лагерімді қараңыздар. Не болды Алтай? Тыныштық па әйтеуір? Танисыздар ма? Кім таниды? Бұл білмеген. Кім болса да маңдай жазық, жүзі нұрлы жан екен. Кім бұл? Ол тәуелсіз Қазақстанның президенті Нұрсұлтан Назарбаев деген кісі. Ой, шырағым, Құдайдың бергені қара, не дейді ол? Бүгіннен бастап, Қазақстанның өз патшасы бар. Ол енді тәуелсіз ел болды, ата. Құдайым. Шырағым ай. Қазақстан Республикасы апа, Қазақстан кеңестер одағының құрсауынан босанып, дербес мемлекеттігін жариялады. Оның заңды сайланған президенті Нұрсұлтан Назарбаев ертеңнен бастап егемен елді басқаратын болады. 1990... Мен бүкіл елді сүйінші сұрайын. Алтай, сүйіншіні бірге сұрайық, тоқта! Балам, ана жаққа қараш. Ол жақта сенің туған елің бар, отаның бар. Енді ол тәуелсіз Қазақстан деп аталады. Оның президенті Нұрсұлтан Назарбаев деген кісі. Бүгін шәһерімізде хабар дұрылуы дейшкенлік көстері берер. Анжақ ең фазына көнешіне хабар дұрылуы. Бүгін кеңестер одағының құрамында болған бауырлас қазақ ұлты жылдар бойы аңсаған тәуелсіздікке қол жеткізді. Еуразияның кіндігіндегі ұлы даланың ұландары тәуелсіз Қазақстан деген мемлекеттің туын тікті. Түркия Республикасы. Балам, бар атаңа сүйіншіне қуанышты хабарды жеткіз. Алақай, ата, алақай! Сүйінші! Сүйінші! Қазақстан тәуелсіздігін алды, ел болды қатты! Деді Аллаға шүкір едігер. Тәубә, тәубә, тірілді шындауысың. Тәуелсіздік, не деген тұлғалысың. 20-шы ғасырды жақсы көрім, азаттықтың ақтаңы туған үшін. Жақсы көрім, тұлғаға тізгін беріп, тілектесел шындыға құлған үшін. Шиші қармай нұрағам ширек қасыр, тарпаңдарға таптатпай жүр намысын. Ел басына, естияр ел риза, ең әуелі соғыссыз жылдар үшін, алаңсыз ақ төсекке басын қойып, уайымсыз ұйқыдан тұрған үшін. Саясат сағат сайын күрделенді, сәл ойлансаң, салдары кімге келді? Ливия қайда? Мен деген Ирақ қайда? Шарапатты Шам қайда? Шын беделді? Қатал тағдыр, қиюы қашқан елді? Көзіміздің алдында күл көгімді, ал қазағым, шүкір де босатты Алла, кеңестің боданында жүрген елді. Бірте-бірте сабырмен санат басып, алып келе жатырсың жүлделерді, шекараңды шегендеп төрт тараптан, көндірдің көрші болған іргелелді. Тағдырдың талайымен келіп қалған, ұлттарға да үйреттің үндемеуді. Діндердің де діңгегін жіпсіз байлап, жүгендеп жүрсің талай дүрбелеңді. Береке, бейбіт тату елде ғана, тыныштық болса іздейсің мүдделерді. Тарихтың тамырынан басып тұрып, хандарды түгендейтін
күнде келді. Түспейді дұшпан құрған қақпан көзге, көмбейді көлемделдер айтқан сөзге, ел басына келеміз арқасы үйіп, көп тірліктің қиюын тапқан лезде. Түсіндік тізгін ұстау тіптен ауыр, аз халықтың арбасын тартқан кезде, ел басқарар, ер болмай қиналмап бет, қоңсауылдар ұйыққа батқан кезде. Көшбасшым бар, көп шүкір, әсіресе, көршелдер соғыс отын жаққан кезде, бірге туған орыс пен украин кең дүниеге сиыспай жатқан кезде. Артық сөйлеу, аптығу күпір дейміз, қанағатпен жүректі бүтін дейміз, уайымсыз өсіп жатқан ұрпақ тойлап, ет жүректер елжіреп лүпілдейміз. Дүниенің дидарында мысал көп қой, ауыз бірлік болмай түк бітірмейміз. Донецкіні көргенде тәубеге кеп, Дамаскіні көргенде шүкір дейміз. Бұл жұмас, заңдылық бар бұл ғаламда, Алладан аян болған күлді адамға, үш бұрыштың сезініп қатаңдығын, үш жүзім табиғаттан үлгі алар ма? Өзінің мақсатына жету үшін үш бұрыш боп ұшады тырналарда. Көсемінің көлдінің жолын кеспес, түссе де тұманды күн шарғалаңға. Тәртіп бұзбас сол құстың тектілігін, берсекен біздердегі тұлғаларға. Тым болмаса, тырнадай ынтымақпен, тірлік етер қазаққа күн болар ма? Таңғалам талғамы зор тарландарға, таңғалам заман озық заңғарларға, шауғарға, ұзаққарға, құзғым болып, 300-ге бөлінеді қарғаларда. Бір-бірінің көзін бірақ шұқымайды, жағаласып қонсада жардан жарға, қарғы екеш, қарғалардың ынтымағын, қазаққа нәсіп қылса, арман бар ма?